Бірінші қыркүйек білім күнінде барлық мектептерде алғашқа қоңырау соғылды. Семейде жаңа оқу жылында мектепке 44 мін оқушы барды. Биыл алғашқа қоңырау мерекесі қаламыздың елі білім ордасында IT сыныптардың ашылуымен ерекшеленді. Қалам әкімі Ермак Сәлімов Шәкәрім атындағы нөмірі 5-ші мектеп гимназияда болып, оқушыларды жаңа оқу жылымен құттықтады. Бірінші қыркүйек әсіресе мектеп табалдырғын алғаш аттаған бүлдіршіндер үшін ерекше күн. Биыл қаламызда бірінші сыныпқа 4700-ге жуық оқушы барды. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда әлде қайда көп. Қала әкімі Ермак Сәлімов оқушыларды білім күнімен құттықтау үшін қаламыздың үздік білім беру мекемелерінің бірі Шәкәрім атындағы нөмірі 5-ші мектеп гимназиясында болды. Мемлекет басшысының бастамасымен білім саласында нақты жоспарлар іске асуда. Саналы ұрпақ тәрбиелеу бәрімізге ортақ міндет. Білім сапасы жылдан жылға өсіп келеді. Жеткен жетістіктер де аз емес. Бұл күні цифрлы технологияларды дамытуға бағытталған мемлекет басшысының тапсырмасын жүзеге асыру аясында және Нұр Отан партиясының бастамасымен «Менің мектебім» жобасы аясында қаламыздың 50 мектебінде IT сыныптар ашылды. Арасында Шәкәрім атындағы нөмір 5-ші мектеп гимназиясы да бар. IT сыныптар ноутбук, диодты экран, робототехника жиынтықтары және 3D принтермен жабдықталған. Енді кез келген мектеп оқушысы робототехника, модельдеу, бағдарламалау, ақпараттық және коммуникациялық технологиялар негіздерін үйрену үшін заманауи жабдықтармен таныса алады. Бұл өз кезегінде оқушылардың қабілеттерін дамытуға зор ықпалын тигізбек. Мен осы робототехникамен айналысқаныма 2 жыл болды. Мен осы аралық уақытта көптеген жарыстарға қатыстым, көптеген жүлделі орындар алдым. Оның ең басты жүлдем ол облыстық олимпиадаға қатысып 1-ші орын алдым. Мен осы біздің мектептегі IT кабинет ашылғанына өте қатты қуаныштымын. Оқушыларды 5 модуль бойынша теориялық және практикалық дайындықтан өткен мұғалімдер үйрететін болады. Бұл модульдер ойын түрінде алдын ала бағдарламалау, роботтық жүйелер, веб-дизайн негіздері, 3D модельдеу, сондай-ақ мехатроника және логикалық контроллерлерді бағдарламалау болып бөлінеді. Бақытгүл Қазе, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы.